Кішкентай көрермендер, 100-ден жүйрік сайыскерлерімізді ортаға шақырайық. Алғашқы қатысушымыз Петропавл қаласынан келген Сагдиана. Келесі сайыскеріміз астаналық Минура. Және Астана қаласынан келіп отырған Нәзерке. Олай болса, мен әдеттегідей ойын барысын жанкерлер бөлмесіне барып тамашалаймын. Ал ендеше алға! Шытырманның қызығынан қалма! Бірінші кедергіміз жартас. Ойыншы биіктікке тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсете білуі тиіс. Неғұрлым тез өрмелеп шықса, келесі кедергіні бағындыруға өтеді. Сагдиана, бүгінгі ойында жанкерің кім? Анам. Олай болса, анаңа жанкерлер бөлмесіне сәлем. Сагдиана, білесіңге, шыңға шығатын адамды альпинист деп атайды. Ал біздің шыңды бағындыру оңай емес. Дегенмен сенің қолыңнан келет деген үміттемін. Баста! Шытырман бағдарламасының бүгінгі санын Сагдиана жартасқа өрмелеу кезеңмен бастады. Міне, достар, бүгінгі қатысушылардың барлығы да осы шытырманның ең күрделі кезеңдерін бағындыратын болады. Шудамдығынды қоса қой, қане, Сагдиана? Шудамды бол, қызым. Көрсетілген бағыт-бағдар бойынша өрмелеп келе жатқан Сагдиананың аяқ алысы жаман емес, бәрекелді жарайсың. Енді санаулы сәттерден кейін біз Сагдиананың жартас биігінен көретін боламыз. Ал дәл қазіргі сәтте мұқият болған абзал. Себебі осы тұтқалардан ұстау барысында қолың тайып кетер болса, онда жартас биігін бағындыру күрделене түседі. Қане балақай, енді оң қапталыңда көрсетілген бағыт бағдар жартас биігінің жақын қалғанын меңзей. Жарайсың! Керемет нәтиже! Бәрекелді, міне Сагдианада шытырманның шыңын бағындырып, алғашқы кезеңді еңсерді. Бәрекелді, жарайсың. Тамаша! Минураның қолдаушылары кім екен? Тәте. Ендеше тәтеңе сәлем. Қалауын тапсаң, қар жанар дейді дана халқымыз. Егер де жартастың ебін таба білсең, шығу оп-оңай. Саған сәттілік тілеймін. Алға! Міне, Минурада жартас биігін бағындырып, шытырманның бүгінгі санында жеңімпаз атануға талпынатын болады. Қане балақай, алға! Асқан ептілікпен қырағылық қажет. Себебі жартас биігін бағындыру оңай емес. Қане балақай, алға! Сондай-ақ жанкерлердің де үмітін ақтау қажет. Дәл осы сәтте Минураның сыныптас достары қолдау білдіріп отырғаны анық. Қане балақай, жылдамдықты арттыр. Қанеке, Минура, алға! Тамаша нәтиже көрсетуге өте жақын.
Міне, дәл қазіргі сәтте екі құлаш қашықтық аралығында жартас биігі бар. Олай болса, тапқырлық таныту керек. Себебі, осы шытырманның шыңын бағындыру барысында түрлі тәсілдерді, айлы әдістерді қолдану қажет. Міне, сол сәтте ғана сен жартас биігіне шығасың. Сәл тынығып, осы тұста бағыт бағдарды бір бағамда болған сияқты бәре келді. Міне, өз жоспары бар. Соған сай амал жасайтын болады. Бәре келді, балақай! Міне, Минурада шытырманның алғашқы кезеңін бағындырды. Бәре келді. Жарайсың, Минура! Назерке, саған қолдау көрсетуге кім келді? Ағам келді. Олай болса, ағаңа сәлем! Көз қорқақ, қол батыр дейді. Өзіңе сен, жартасты бағындар. Кеттік! Міне, Назерке, жартас биігіне шығар сәтте сәл аялдап қандай айла тәсіл қолдану қажет екенін. Бір бақылап алды, енді көрсетілген бағдар бойынша өрмелейтін болады. Жарайсың, өзіне сенімді. Өте жақсы өрмелеп келе жатыр. Енді санаулы сәттерден кейін жартас биігіне жететін болады. Тамаша көрсеткіш! Арасында да уақыт көрсеткіші Сақияна мен Минураға қарағанда дәл қазіргі сәтте алдыға шықты. Тек жартас биігін дер кезінде бағындыру қажет. Сондай-ақ, барлық айла тәсілмен күш жігерді осы алғашқы кезеңде сарқып алмаған абзал. Сол себепті біздің қатысушылар бірінші бөлімде тынығып, асықпай, барлық жайды бақылап өнер көрсетуде. Жарайсың, нағыз шеберлерге, спортшыларға тән әрекет. Міне, Назерке де алғашқы кезеңді бағындырды деп айтуға толық негіз бар. Бәрекелді! Мәреге жетті! Жарайсы! Екінші кезең аспалы көпір. Ойыншы көпірден өтіп бара жатқанда, оның алдында кедергілері болады. Ойыншының мақсаты көпірдің соңына дейін құламай өту. Келесі сайыс аспалы көпір. Шын батыр сын үстінде танылар демекші, қазір сенің мықтылығың мен ептілігің сынға түсетін болады. Кеттік! Міне, Сағдияна аспалы көпірдің үстінен жүгіріп өту әдісін таңдаған екен, бәрекелді, жарайсың. Қателескен жоқ. Жарайсың! Минура, кеттік! Міне, Минурада аспалы көпірге аяқ басты, және ол бұл тербеліп тұрған аспалы көпірде тепе-теңдікті тамаша сақтап қалды. Бәрекелді, ол құлаған жоқ. Қабат деген ай сүрініп қалды, дегенмен аяғымды нық басуға тырысқан. Тез, Минура, тез. Міне, дер кезінде денесін тіктеп, аспалы көпірді бағындырды. Жарайсың, балақай. Жарайсың! Минура, спорттан бөлек немен айналысады? Бимен айналысады. Тамаша, Минура! Бір, екі, үш, баста! Екінші кезекті өту Назеркеге келді. Мұқият бол, балақай! Жарайсың! Ол аспалы көпірден құлаған жоқ. Енді теңселіп тұрған осы аспалы көпірдің үстінде тепе-теңдікті де тамаша сақтап келе жатыр. Қане? Алға, Назерке, алға. Қанеке, Назерке, аяғынды нық бас. Қане? Міне, Назерке де бұл кезеңнің соңына жақындады. Және аспалы көпірді бағындырды. Бәрекелді. Тамаша нәтиже. Жарайсың, Назерке!
2 кезеңнің уақыт көрсеткіштері бойынша Сағдианада 1 минут 19 секунд, Назеркеде 1 минут 45 секунд, Минурада 2 минут 7 секунд. 3-ші кезең айналы бөлме. Бұл сайыста ойыншы 4 қабырғасы айнамен қапталған бөлмеге кіреді. Ойыншы қойылған сұрақтарға «я» не «жоқ» деп жауап беру керек. Егер ойыншы 3 сұраққа да дұрыс жауап бере алмаса, ол төмен құлайды. Ал енді зеректік сынға түсетін сәтте келіп жетті. Бұл сынақтан абыроймен өтесің деген сенімдемін. Сағдиана, алға! Бірінші сұрақ. Атақты сөзінің синонимі танымал. Жоқ. Өкінішке орай бірінші сұрақтан қателесті. Келесі сұрақ. Өкінішке орай алғашқы сұраққа жауап бере алмадың. Мұқият ойланып жауап бер. Ақтау қаласы Маңғыстау облысында орналасқан. Жоқ. Өкінішке орай екінші сұрақтан да қателесіп, төмендегі батутқа топ ете түсті. Екінші сұраққа да жауап бере алмадың. Дегенмен қапы қалма, біз саған сонда да сенеміз. Минура, ойын ережесімен танысың ғой. Дайынсың ба? Иә. Алғашқы сұрақ. Шық бермес шығайбай, жағымды кейіпкер. Жоқ. Минура бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі сұрақ. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді, жарайсың. Жарайсың, Минура. Қожа Насыр бақуатты адам болған. Жоқ. Минура екінші сұраққа да дұрыс жауап берді, жарайсың. Соңғы үшінші сұрақ. Боз атты Боран Батыр ертегісінде Жезтырнақ деген кейіпкер бар. Жоқ. Өкінішке орай соңғы сұрақтан қателесті, дегенмен екі сұраққа дұрыс жауап берді. Минура, жанкүйерлеріңе сәлем жолдаш, сәлем! Сәлем! Жарайсың, Минура! Назерке, сұрақтарға жауап беруге дайынсың ба? Иә. Қорықпайсың ба? Жоқ. Ендеше сәттілік! Бірінші сұрақ. Пияз турағанда көзден жас шықпайды. Жоқ. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі сұрақ. Керемет! Жарайсың, Назерке. Архар шөл даланы мекендейтін жануар. Yeah. Өкінішке орай екінші сұрақтан қателесті, дегенмен тағы бір мүмкіндігі бар. 8 қосу 9, көбейту 5, тең болады 17. Жоқ. Назерке үшінші сұраққа дұрыс жауап берді, жарайсың. Назерке, мен сені құттықтаймын, сен үш сұрақтың екеуіне дұрыс жауап бердің. Жарайсың. Тамаша, Назерке, жарайсың. Төртінші кезең. Арнайы бөлмеде лазер сәулелері құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей, бөлменің соңына дейін жетуі тиіс. Егер ол лазерге тиіп кетсе, дабыл белгісі қағылады. Сағдиана, бұл сынақта шапшаңдылығың мен ептілігіңді барынша көрсет. Лазерлі бөлме. Және бұл сынақтан өтушілердің барлығы мұқият және асқан қырағы болу керек. Бәрекелді, міне Сағдиана көзді ашып жұмғанша лазерлі бөлменің ортасына жетті. Аттап өте ғой, тамаша! Көрсеткіште өте керемет. Бірде бір лазер сәулесіне тиіп кеткен жоқ. Олай болса, тапсырманы мүлтіксіз орындайтын тыңшыларға тән ептілікпен
лазерлі бөлмені бағындыруға жақын қалды. Бәрекелді балақай. Не деген қырағылық. Алайда бұл үлкен қателік емес. Жарайсың. Дегенмен жарайсың. Сагдиана немен айналысқанды жақсы көреді? Сагдиана шахмат ойынымен айналысқанды жақсы көреді. 2 жыл бой ойнап жүр. Тамаша, Сагдиана! Минора, саған сәттілік тілеймін. Міне, Минора, лазерлі бөлмеге кірген сәтте бұл сәулелердің геометриялық түсу бұрышын бір бақылап алды, өте тамаша өнер көрсетуде. Тек қана тиіп кетпе, жарайсың. Егер де осы лазерлі бөлмедегі бір лазер сәулесін қиып кетер болсаң, онда жалпы уақытыңа 10 секунд қосылатын болады. Сондықтан қателікке бой алдырмай, өте қырағы болу керек. Міне, тамаша тәсіл таңдады, бәрекелді. Жарайсың, Минора. Арнайы тапсырманы орындап жүрген сарбаздардың әдісін қолдануда. Міне, бұл тұста лазер сәулесін қиып кетуі мүмкін. Бәрекелді. Қай бұрыштан өту қажет екенін өте жақсы білет. Міне, соңғы лазер сәулелері және Минора лазерлі бөлмені бағындырды. Бәрекелді. Жарайсың. Жарайсың. Минора кімге еліктейді? Анасына. Тамаша, Минора! Айлалы батыр алдырмас деген дана халқымыз. Назерке, сен де бұл сынақта айландасырып, лазер сәулелерінен аман есен өтесің деген сенімдемін. Міне, Назерке, лазерлі бөлменің алғашқы сәулесіне тиіп кетті. Мұқият болу керек, балақай! Тұстада қырағылықтан туға жетеді. Енді өзге лазер сәулелерінің барлығынан жылдам өте бастады және қателіктің барлығын жылдамдықпен жеңуге болады. Жылдамдығынды қос, Назерке, қане? Міне, лазерлі сәуленің қай тұстан түсіп тұрғанын бақылаған Назерке бұл кезеңді бағындыруға жақын. Соңғы сәуле қалды, бәрекелді. Жарайсың, Назерке. Төрт кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Сағдианада 2 минут 36 секунд, Назеркеде 3 минут 18 секунд, Минорада 3 минут 16 секунд. Бесінші кезең, тымақ ату. Бұл сайыста ойыншы сегвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп, сырыққа ілініп тұрған тымақты қамшымен атып түсіруі тиіс. Бесінші кедергіміз тымақ ату. Сагдиана дайын, ендіше алға! Сагдиана лабиринт бөлмесінен өте жылдам өте шығып, тымақты атып алуға жет және ол мәреге апарар дұрыс жолды дәл табатынына сенімдіміз. Міне, тамаша кезекті бұрылыста еш уақыт жоғалтпай, дұрыс жолды таңдау үшін бұл маңға да тез жетті. Және ол тұйыққа апарып тірейтін бағытты таңдаған екен, кері бұрылуға жет. Жарайсың, балақай. Мұқият бол. Міне, сегбеймен сырғанау барысында сәл сүрініп қалды. Дегенмен үлкен қателік емес. Енді осы тұста дұрыс жолды табуға жет. Қане жылдамдығынды қоса қой. Уақыт кетіп бара жатыр. Қанеке, Сагдиана. Бәрекелді ол. Мәреге апарар жолды тапты. Керемет. Қырағылықтан жарайсың. Енді қолға қамшыны алып тымақты атып алу үшін сегвеймен межелі жерге өте жылдам сырғанап бару керек. Бәрекелді.
Дәл қазіргі сәтте аңшымен жасалатын соққы осы кезеңге нүкте қою қажет. Міне, соққылар мүлк етуде. Дүр қамшымен дәл соққы бағыттау қажет және бұл қамшымен соққы жасау алдағы кезеңде көмек болатыны анық. Бәрекелді. Минураның аяғы алысы жаман емес, бұл сынақта қандай нәтиже көрсетер екен? Кеттік! Міне, Минура бұл кезеңде қандай бағытпен өнер көрсетер екен? Және ол оң бағытты таңдады? Қане жылдамдығыңды қоса қой, қане! Бәрекелді кезекті бұрылыста қателескен жоқ, енді жолайдық. Түрлі тармаққа бағыт алатын тұста қандай таңдау жасар екен? Мәне, балақай, осы тұста зерек болу керек. Мәне, Минура дәл қазір түйікке апарып тірейтін жолды таңдады, кері бұрылу қажет. Уақытта сырғып өтіп жатыр. Мәне, енді дұрыс жолды табуға болады. Бұл бағыттың қате екенін білді, дәл қазір мәлеге апаратын жолды табары сөзсіз. Міне осы тұста солға бұрылып, тымақты атып алатын сәтке де жақындайды. Жарайсың, енді жылдамдықты арттыру қажет. Қане балақай, өте тез сырғанау керек. Міне соңғы бұрылыс қалды. Енді қамшыны қолға алып тымақты атып алу қажет. Қане балақай! Уақыт көрсеткіші жаман емес, жарайсың. Ал қамшыны қолға алған Минура дәл соққымен осы кезеңді аяқтайтын болады. Бірінші соққы мүлт кетті. Дәл деп бағыттау қажет. Бәрекелді! Жарайсын! Назерке, енді сенің кезегің келді. Сәттілік тілеймін. Алға! Назерке, лабиринт бөлмесінен өтудің төте жолын таңдады. Ол тұста бұрылыс көп болғанымен, жолдың қысқа екені белгілі. Бәрекелді тек осы тұста қателікке бой алдырмау қажет. Қане, уақыт кетіп бара жатыр. Жылдам. Бәрекелді, жарайсың. Ол сегвеймен де өте жақсы сырғанайды екен. Уақыт көрсеткіші тамаша, тек кері бұрылып, дұрыс жолды табу қажет. Міне, тұйыққа апарып тірелген бағыттың нүктесін көрді. Міне, жаңа жолды табуға талпынатын болады. Бәрекелді! Назерке тапқырлық танытты. Енді бұл кезеңді аяқтау үшін қамшымен дәл соққы жасап, тымақты атып алу қажет. Міне, дүр қамшы қолда, енді дәл соққы жасау керек. Қане, мұқият бол балақай. Жарайсың! Алтыншы кезең. Асауды үйрету. Қатысушы асау атқа мініп, тұлпарынан не ғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Тай атқа жеткізер, ат мұратқа жеткізер. Сагдиана, шытырманның асауы сені жеңіске жеткізсін. Кеттік! Шытырманның соңғы кезеңі асауды үйрету және бұл жүріктің жалына жабысқан Сагдиана. Ста. Бәрекелді, тамаша отыр. Тепетеңдікті өте жақсы сақтап отқан Сагдиана нәтижелі өнер көрсетеді деп сенеміз. Міне, бұл кезеңнің деңгейі сарғылт түске ауысты, яғни арғымақ асау қылықтарын үдете түсетін болады. Шырайналып шаба жөнелген арғымаққа осы кезеңнің басында Сагдиана шүдеп пәрмен берген болатын. Олай болса, уақыт көрсеткішін
Жақсы нәтижемен аяқтау үшін жүйрікпен бірге желмен жарысып шаба жөнелу қажет. Бәрекелді. Міне, арғымақта асаулықтарын көрсетуде мұқият болу қажет. Жарайсың, ұзақ уақыт отырдың. Асау арғымақ айласын асырып кеткенімен, Сағдияна жақсы нәтиже көрсетті. Бәрекелді. Минура алғашқы сынақтарда жақсы нәтиже көрсетіп келді. Алған бетіңнен тайма дейміз. Алға! Минурада өзінің нағыз шабандоз екенін осы жарыс жолында дәлелдейтін болады. Шытырманның асау аты сені міндетті түрде жеңіске әкеледі деген ойдамыз. Жарайсың, Минура. Міне, тізгінді тас қылып ұстап, бұл асауды бос жібермей, ұзақ уақыт жүйрікпен бірге асу-асу белдерді шауып өтуге тырысатын болады. Ане, балақай! Тақымды тас қылып, тепе-теңдікті сақтап отыру керек. Жарайсың, өте тамаша нәтиже көрсетуде. Қабат деген ай. Жарайсың, Минура, жақсы көрсеттіш көрсеттің. Шытырманның бүгінгі жарыс жолында Минура өте сәтті өнер көрсетті. Бәрекелді. Соңғы сайысқа, бүгінгі ойынымызға нүкте қоятын сайыскеріміз Назерке. Назерке, алға! Жарыс жолында жолың болсын. Тамаша нәтижеге қол жеткізуіңе тілектеспіз. Құлап қалма, Назерке, құлап қалма. Ұзақ уақыт аттың үстінде отыруың керек, қанеки. Тепе-теңдікті сақтау керек. Осы тұста Назерке аттың, міне, қамшылар тұсынан екінші бағытына ауысты. Бәрекелді, нағыз шебер шабандоздың әрекетін жасады. Жарайсың! Уақыт көрсеткіші жақсы, ұзақ отыру керек. Қабат деген ай. Қабат деген ай құлап кетті. Дегенмен жақсы көрсеткіш көрсеттің. Шытырман бағдарламасының бүгінгі қатысушылары тамаша нәтижеге қол жеткізді. Барлық жарыстарда сендерге жанкер болып, жеңіс тілейміз. Бүгінгі тартысты ойынымыз да аяқталды. Сайыскерлеріміз барынша тырысып бақты. Дегенмен бүгінгі жеңімпаз біреу ғана. Ол кім болды екен? Олай болса, ойын нәтижелерін жариялайық. Минураның уақыт нәтижесі 4 минут 46 секунд. Құттықтаймыз! Ал Назеркенің уақыт көрсеткіші 3 минут 55 секунд. Шытырманның кедергілерінен Сағдияна 3 минут 22 секундта өтті. Сонымен бүгінгі күннің жеңімпазы Сағдияна! Құттықтаймыз! Келесі көріскенше, шытырманның қызығын бөліскенше!